Ібіліс әуелде періштелерге ілім үйреткен ұстаз болған екен. Оның есімі Әзәзіл еді. Тәңірі тағала тағдыр тақтасына бір мақұлық малғын болады, деп жазыпты. Періштелер бұл жазуды көріп, үрейлері ұшты. Бәрі жиылып Әзәзілге келді. «Әй Әзәзіл, сенің дұғаң тез қабыл болады. Алла бізді малғынның қатарынан қылмасын деп дұға тіле», деп жалынды. Әзәзіл: «Уа Тәңірім, мына періштелерді малғын болудан сақта», деп дұға қайырды. Періштелердің біреуі: «Бізді айтып, өзіңді ұмыт қалдырдың», дегенде өзіне өте сенімді Ібіліс: «Мен үшін қам жемеңдер. Мен Құдайға қылығы жаққан жанмын. Дәрежем бәрінен жоғары, сондықтан сақтық сендерге жарасады», деді. Ібілістің дұғасы сол мезетте қабыл болды. Кейін адам жаралып, оған тағзым етерде Ібілісті Құдай ұрды. Дұғаның шарапаты тиген періштелер бір апаттан аман қалды. Тәкаппарлық пен астамшылдыққа ұрынған Ібіліс сол жерде малғын атанды. Қарғыс қамытын киген соң Ібіліс Алладан дат сұрады. «Датыңды айт», деді Құдай. «Ұзақ жыл құлшылық еттім. Сендей ұлық Аллаға құлдарыңның еңбек ақысын қайтармау лайық емес. Соның өтеуін бер», деді. «Не сұрайсың?» деді Құдай. «Мені дәргейіңнен қуып, адамға баспана бердің. Енді менің баспанам не болады?» «Монша мен дәретхана сенің мекенің. Дәргейінде жүргенде құлшылық қылатын жерім бар еді. Енді оны қайдан табамын?» «Базар атаулы сенің құлшылық орның болар. Адамға оқу үшін Құран бердің. Маған не бересің?» «Сыпсың сөз, өсек аяң сенің қасиетті кітабың болар. Адамға қорек үшін дәм, тағам бердің. Менің тамағым қайда?» «Біреу бісмілласыз ас ішсе, дастарханда бата қайырмаса, сол ас саған бұйырсын. Адамға сусын етіп, қатық айран, қымыз, қымыран бердің. Менің сусыным не болмақ? Мас қылатын арақ шарап сен үшін. Бұл аз, ақымның жартысы қайтты. Қиямет қайымға дейін адам ұрпағын азғырамын. Маған ерік пен соған жетер ғұмыр керек, және адамның жүрегінен жай бер», деді. «Тілегің болсын», деді. «Адамды азғыру үшін дүниедегі алтын, күміс, жақұт, гауһар, асыл тастарды алғым келеді», деді. «Ал, оған алданбайтындар бар. Атақтан, мансап шен қосып аламын. Болсын, бұғанда мойын бұрмайтындар бар. Ойын сауық, қызық құмар бер». «Бердім». «Тәтті сусын, дәмді тағам және бер». «Ал». «Зәулім сарай, нулы жер, рахат көлік, төрт түлік малдың бәрі менікі болсын. Сенікі», деді. Ібіліс ойланып тұрып: «Енді осының бәрін шырмап тұратын, үзілмейтін арқан бер», деді. Сонда Алла тағала әйелдің шырай көркін көрсетіп: «Мынау бола ма?» деп сұрады. Ібіліс сұлуды көріп, аңтарылып тұрып қалды. Қасы қиылған, еріндері қып-қызыл, ақ бетінің ажары наурыздың ақшақарындай, саусақтары күмістен тартылған сымдай, меруерт маржаннан тізілген тістері мен сыңғырлаған күміс күлкісі Ібілістің өзін мас қылды. Ол қолын шапалақтап, қарқылдап күлді де: «Уа Тәңірім, керегімді дәл таптың. Сұлулыққа сұқтанбайтын еркек болмас. Осыған ризамын», деп масайрап, күллі дүниенің мал-мүлкін хас сұлудың қос бұрымына байлап әкете жөнелді. Содан бастап дүниені көзге ілмеген талай жомарт батырлар сұлу әйел үшін бір-бірімен араз болып ынтымағын бұзған екен. Бұл хисаның негізгі бөлігі жалпыға түсінікті моральды императивтерді насихаттап тұр. Бірақ хисаның соңғы сөз түйіні аса маңызды бір проблеманың шығу тегін айшықтайды. Ол ер адамның сорына біткен әйел құмар инстинкті. Адамзат тарихында осы инстинкттің қармағына түсіп, абыройы төгіліп, бағы таймаған еркек некен саяқ. Ер адамның төзімділігіне қайран қалмасқа шараң жоқ. Қабырғасын біртіндеп сөксең де, қабағын шытпас ерлер болған.
аштыққа да қорлыққа да шыдап, қалың жауға қарсы шауып, қан майданға да түсе береді. Осындай миға сыймас қалың қиындықты қақ жарған қаһармандар әйел құмарлығы қозған кезде өте дәрменсіз жаратылысқа айналады. Тіпті қан майданда да соңғы нанды бөлісіп жеген қимас достар да бір әйелдің рахаты үшін бір-бірімен кектесіп жауласа береді. Жаулықтың соңы кейде бірін-бірі өлтіруге ұласады. Тарихты айтпағанда бергі заманның өзінде-ақ өркениетке үлес қосқан ақын, жазушы, ойшыл, қаһарман қайраткерлер осыдан опық жеген. Қазақтың атақты марғасқаларының естелігін оқыған кезде де олардың даңқына көлеңке түсіріп тұратын нәрсе осы. Жасы 60-ты алқымдаса да жас қызға жүрегін алдырып, абыройына дық түсіріп жатады. Сондықтан Құрандағы «Менің ықыласты құлдарыма ғана зиян жасай алмайсың» деген аяттың мәні ашыла түседі. Яғни, хақтың жолындағы ықыласын негізгі инстинкттің құмарлығына айырбастаған адамның бәрі орға да, торға да түседі. Осы құмарлығын толық тежеп, жаратқанның жамалына ғашық болған дидар талап ерлер ғана осы апаттан аман қалады. Сопылар мұның ғибратын мынадай хикаямен ашықтаған. Әзірет Сұлтанның бір мүриді көпірден құлап сырдың суына қарық болыпты. Баттым, өлдім дегенде қорқынышты бір қол келіп жағаға алып шығады. Қараса Ібліс екен. Дәруіш таңғалып: «Ей малғұн, мына жақсылығыңды қалай түсінсем болады? Сен ғой Құдаймен тірестің. Біз оған мойынсұнып момын атандық. Ендеше мендей дұшпаныңды құтқарып алудың сыры неде?» деді. Сонда Ібліс сөйледі: «Сен қателесіп тұрсың. Мен Құдаймен өштескен кезде дүниенің бүкіл рахатын, қызығын, нығметін сұрағам. Алла қалауымды орындады. Бірақ менің дидарыма, ғашық, шын ықыласты құлдарыма әмірің жүрмейді деген. Қазір мына дүние қоңыз жұрттың Құдаймен ісі жоқ. Олар маған тиесілі дүниеге тұмсығын тығып, өзара бөлісіп, ұялмай бірін-бірі қанап, менің бақшама ұрлыққа түседі. Мен ұрылар мен 200-ді діншілдерді аямаймын. Оларды түбі жоқ бәлеге матап, өзара қырқыстырам. Менің ең үлкен жазам сол. Өздері байқамас ең қымбат дәулетін аламын. Бұл оларға берілген өмір. Тоналған байғұстар ғұмырын ғапылдықпен кешіреді. Дүниенің менікі екенін мынадан біл. Адамдар дүниені қанша жиса да, ахиретке бір сабақ жүк алып кете алмайды. Ал сенің дүниемен ісің жоқ. Есіл-дертің хақтың жамалы. Олай болса, менің де сеніммен ісім жоқ. Шын ықыластың жолына түскен екенсің. Сапарыңнан қалма, жолаушы», деді. Жалпы алғанда адамзат өркениетті бұл инстинкттің алдында тізе бүкті. Оның қысымына төтеп бере алмаған соң зүжікшілер үйі, аборт, жүктілік сақшысы, ұрықты жатырда жоятын дәрілер шығарып, жауапсыз қатынастың нәтижесін жойды. Яғни, инстинкттің рахатын көреміз, азабын арқаламаймыз деп шешті. Бірақ ғалымдардың бірде-бірі бұл инстинкт не үшін мұншалықты тегеурінді деген сұраққа жауап бере алмады. Хақтың жолына шындап түскен сопы дәруіштер құмарлықтың қысымына төтеп беру үшін ықыласты ниетін үнемі өткірлеп отырады. Сол үшін зікір алқасына отырғанда: «Я Раббым, сенен басқа сүйгенім жоқ, сенің дидарыңнан басқаны талап қылмаймын, ақиқат нұрыңнан басқа мақсатым жоқ» деген тілек айтады. Осы ниеті мен мұратына бекем болған сопы инстинкттің қуатын құндылық өндіруге отын түрде пайдаланады.